Тұтынушылардың құқығын қорғау мекемесі құзырлы орган ретінде қазір жеке кәсіпкерлердің бизнесіне еш араласа алмайды. Тексеру жұмыстарын жүргізуге мораторий рұқсат етпейді. Алайда тұтынушыларды мүмкін келеңсіздіктерден қорғау олардың тікелей міндеті. Бүгін қалалық тұтынушылар құқығын қорғау басқармасы қызметкерлері тұрғын қалашығындағы базарда астан уланудың алдын алу акциясын өткізді. Тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің қалалық басқармасы тұрғын қалашық базарының алдында жедел жұқпалы ішек ауруларының алдын алу акциясын ұйымдастыруда. Жаз мезгілі жедел ішек инфекциясы белең алатын кез. Сауда нүктелерінде жеміс жидек толды. Ерте піскен қауын қарбыз сатылымға шықты. Жалпы жол берілетін деңгей мөлшері нитраттар 60-тан аспауы керек. 60 миллиграмм на килограмм. Сонан аспау керек. Мына да 350 керек. Яғни жеуге жарамсыз. Яғни бұдан улану ықтимал. Улану әбден ықтимал. Ықтимал емес уже нағыз отравлениенің өзі болуы. Адам өледі бұдан. Кәрине. Осының салдарынан тұтынушылар құқығын қорғаушылар сақ болуды ескертеді. Қарбыз бен қауынның пісетін шағы тамыз айының аяғы мен күздің басы. Саудагер ымыраты қашанда ұту. Сатушыға өнімнің өткені жақсы. Ал әр затты сатып аларда алдымен сапа сертификатын талап етуді дағдыға айналдыру қажет. Бұл әр тұтынушының құқы. Почему вы здесь хозяин? Я на шпиле только кровь. Не снимайте. Не снимайте. Что, я тебе снимаю? В газетах везде пишут то, что басылымдарда қауын қарбыздан улану жағдайлар жиілеп кеткен туралы жазуда. Қазір сатып алу ерте сияқты. Менің ойымша тамыз айын күту керек. Қарбыз жеп көргенім жоқ. Негізі енді сенуге болады ғой енді сатушыларға. Бірақ қонақпын мен, жеп көргенім жоқ. Қарбыз тұтынасыз ба, қарбыз қауын? Қарбыз бейміз, қауынды ұнатамын өзім. Қауынды ұнатасыз. Жаздың қай мезгілінде аласыз қауынды? Осы енді уже август, сентябрь сол уақыттарда алып жейміз. Бір-екі рет базардан алдым, но я не жалуюсь. Балдарым да жеді, өзім де жедім. Жақсы, көршілерім. Ондай жағдай болған жоқ, ауырып қалу, ондай жағдай болған жоқ. Деді бір жеті өтіп кетті уже, бір жеті болды. Бір алты күндей болды. Осы базар? Осы. Мен табыстан алдым. Акция барысында ұйымдастырушылар тұрғындар арасында ақпарат парақшаларын таратты. Облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы дәрігерлері, санитарлық эпидемиологиялық сараптама орталығы мамандары пайдалы кеңестер берді. Бүгін Ақтөбе облысы тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментінің қалалық басқармасында акция ұйымдастыруда. Акцияның негізгі мақсаты тұрғын қалашық базарының алдынан жедел жұқпалы ішек ауруларының алдын алу мақсатында акция ұйымдастырудамыз. Мына базардан алған көкөністер мен жемістерді біздің тегін лабораториядан өткізіп, сапасын қаратып алуларыңызға болады деген мақсатпен. Сатып алынған азық-түлік өнімінің сапасына күмән келтірілген жағдайда тұтынушылар құқығын қорғау мекемелеріне жүгінуге болады. Ал жұмсалған шығынды өндіру үшін сауда жасалған орнынан берілген чекті жоғалтпаған абзал. Мирлан Алтынбек, Жасұлан Жұбай, Тәулік.